мен өз елімнің азаматымын бұл екінші республикалық жас патриоттар форумына қатысушылардың ұраны жиын 21-23- ақпан аралығында балдаурен оқу сауықтыру орталығында өтеді оған 500ден астам жасөспірім қатысады деп күтілуде мектеп жасындағы балаларға арналған рухани мәдени шара Балдаурен демалыс орны мен қазақстандық жас патриоттар академиясының бастамасымен өткен жылы қолға алынды осы уақыт аралығында академия мүшелігіне 1500 оқушы қабылданыпты ұйымдастырушылардың сөзіне қараған жас талапкерлер қатарға қатаң талап бойынша алынады әлі де балалардың өтініштері еліміздің түкпір түпкірінен келіп жатыр екен сондай ақ соңғы уақытта кей лагерлер жекенің қолына өтеді деген алып қашпа сөздер жиі айтылып жүр оқу сауықтыру орталығының директоры бүгін бұл мәселеге қатысыда өз ойын білдірді мемлекетте жекешелендіру мақсатында мәселесі жүріп жатыр балдәурен ә, республикалық оқу сауықтыру орталығы бұл ә, мемлекеттік болып саналады жүз пайыз ә, білім ғылым министрлігіне қараймыз денсаулығы төмен болмаса мүгедек балалар біздің бір ауысымымыз бар және ә, балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан балалардың бір ауысымы бар және ә, көп балалы ата отбасының балаларын біз көбірек қабылдаймыз